Армысыздар, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Ақтөбе облысында жер қойнауын пайдаланушы 6 компания әлеуметтік міндеттемелерін орындамаған. Бүгін облыстық әкімдікте өткен жиын кезінде аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев кәсіпорындардың бұл әрекеттерін сынға алды. Энергетика вице-министрі Әсет Мағауов пен индустрия және даму министрлігі геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің төрағасы Базарбай Нұрабаев қатысқан отырыстан тілші материалы. Ақтөбе облысында мұнай газ бен қатты пайдалы қазбаларды өндірумен 28 компания айналысады. Олармен 39 келісім шар жасалған. Алайда жер қойнауын пайдаланушылардың бәрі бірдей, өздеріне міндет етіп алған шарттарды орындап жатқан жоқ. Мәселен, өңірдегі мұнай алпауыттары Симпеси Ақтөбе мұнай газ бен Қазақ ойылдан басқа 14 компания келісім шартта көрсетілген міндеттемелерін толық атқармаған. Осыған байланысты өңірде былтыр өндірілген мұнай көлемі 7%-ға түсіп кетті. Бұл жайт облыс әкімі Бердібек Сапарбаевты алаң. Көптеген компаниялар тек қана өзіне берілген тапсырмаларды ғана емес, әлеуметтік мәселелерді шешуде бюджетке ақша салуда да өздерінің міндеттерін толығыменен орындамай отыр. Компаниялар неге өздеріне берілген міндеттерін толығымен орындау үшін біз не істеуіміз керек? Әкімнің айтуынша, аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына мұнай компаниялары былтыр не бары 1,2 миллиард теңге аударған. Соңғы 2 жылда Аман мұнай, КБА Ойл, фирма АДА, ИПЦ мұнай, Манаш, Лайнс, Джамп фирмалары әлеуметтік міндеттемелерін орындамай, әлеуметтік сала 498 миллион теңгеден қағылды. Энергетика министрлігі құжатта көрсетілген шарттарды сақтамаған компаниялармен келісімді бұзуға кірісті. 2015 жылы Ақтөбе облысы бойынша 7 келісімшарт бұзылды. Фиал компаниясымен және разведочный активы деген компаниямен. Министрлікпен 2015 жылы Ақтөбе облысында жұмыс жүргізетін жер қойнауын пайдаланушы компанияларға келісімшарттық міндеттемелер бұзу туралы 24 хабарлама жіберілді. Келісім шартта көрсетілген міндеттемелерді қатты пайдалы қазбаларды барлау және өндірумен айналысатын компанияларда көп жылдан бері орындамай келеді. 2014 жылы индустрия және даму министрлігі 97 келісім бойынша шартты бұзған. 2015 жылдың сараптамасы жасалды. Тиісті шаралар қолданылады. НПП «Марганец», «Каз Купер», «Ақтөбе Темір», «БС», «Қазақстан Минералс Технологи», «Азия Инвест», «Каз Гео Рут» секілді компаниялар келесімнің шарттарын 10 жылдан бері орындамай келеді. Барлығы 16 компания. Бәріне не себеп болғанын түсіндіруді талап етіп, ескерту хатын жібереміз. Жауап берілмесе, келесім шарттар бұзылады. Жиын соңында Бердібек Сапарбаев өңірде мұнай мен хром өндірісінің төмендеуіне жол бермеу үшін барлық шараларды қолдануды тапсырды. Ал келісім шарттағы міндеттемелерді орындамайтын компанияларға қатаң шара қолдану керектігін баса айтты. Ол жер қойнауын пайдаланушы кәсіпорындардың жетекшілерінен импортты барынша азайтып, отандық шағын және орта бизнес субъектілерін қолдауды сұрады. Гүлвира Сейтенова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Хабарым жалғастырамыз. Индонезиядан келген делегация өкілдері бүгін жергілікті кәсіпкерлермен кездесті. Облыстық кәсіпкерлер палатасында өткен шараның мақсаты Ақтөбе мен Индонезия арасында байланыс орнату. Жиын барысында ақтөбелік кәсіпкерлер өз жобаларын ұсынды. Ішінде азық-түлік өнеркәсібі, жиһаз бен құрылыс саласында қызмет етіп жүрген бизнесмендер бар. Ақпараттық технологияларға негізделген жергілікті серіктестіктердің бірі шетелдік нарыққа шығуды жоспарлап отыр. Өзімді ойым бар, жаңағы IT жағынан бір идея. Соның идейінде соған сұрақтарды қойып, қандай партнерство, қандай компаниялар бізге келетін ертен, именно IT саласында мен соны алдан бер сөйлесіп, өзімді айтып, көрсетіп, соны өзімді таныстырайын дедім біріншіден. Сосын ар жағында енді әңгіменің сөйлескенін өзі бөлінеді көрінеміз. Шетелдік қонақтарды мұнай, газ бен көлік логистика саласы қызықтырады. Қазақстандағы Индонезияның төтенше және өкілетті елшісі Фостер Гултам бұған дейін еліміздің көптеген өңірлерін аралаған. Былтыр екі ел арасындағы тауар айналымы 12 миллион ақш долларына жетті. Биыл бұл көрсеткішті 20 миллионға жеткізу жоспарланып отыр.
Индонезия мен Қазақстан арасындағы дипломатиялық қатынас жақсы. Сауда-саттық, мәдени-гуманитарлық байланыс бар. Бізде тоқыма, автомобиль, тағам өнеркәсібі жақсы дамыған. Индонезия шығаратын пальма майы кеңінен таныс шығар сіздерге. Мен 2010 жылдан бері өкілетті елшімін. Осы уақыт аралығында Қазақстанның 9 облысында болдым. Ақтөбелік кәсіпкерлермен байланыс орнатуға дайынбыз. Индонезия делегациясының сапары сәтті қорытындыланды. Кездесу барысында транзит, көлік, инфрақұрылымы, туризм және ауыл шаруашылығы саласындағы ынтымақтастықты дамыту мәселелері шешілді. Шетелдік қонақтарды ұсынылған 20-ға жуық жобаның ішінен мал шаруашылығы, сүт және жүн өңдеу технологиясы қызықтырды. Өйткені Индонезияда тоқыма өнеркәсібі жақсы дамыған. Автомобильная промышленность также имеется. Индонезия жақты ауыл шаруашылығы мен шикізат өнеркәсібі қызықтырып отыр. Осы сала бойынша жақсы ұсыныстар болса, инвестиция құюға дайын. Медицина, білім саласында байланыс орнату туралы келісімге қол қойылды. Виза мәселесі де шешілуі тиіс. Қазір Индонезия оңтүстік шығыс Азиядағы Қазақстанның ең басты экономикалық серіктестіктерінің бірі. Екі ел арасында арақашықтық 7063 шақырым. Әзір Астана мен Алматы қалаларынан ғана тікелей әуе рейсі қатынайды. Сондай-ақ Джакарта мен Денсапар қалаларына еліміздің кез келген өңірінен рейстер ашуға ресми рұқсат бар. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Бүгін түнгі сағат 12-де барлық деңгейдегі мәслихат депутаттығына үміткерлерді ұсыну аяқталады. Ал үміткерлерді тіркеу әлі 23 ақпанға дейін жалғасады. Қала бойынша 96 үміткер бар, оның 66-сы өз-өздерін ұсынғандар. Бүгін қалалық әкімдікте қалалық сайлау комиссияларының төрағалары мен хатшыларына арналған семинар өтті. Онда қатысушыларға сайлау заңдылықтарын науқанды ұйымдастыру жайлары айтылды. Қала бойынша депутаттықтан үміткерлер саны 96-ға жетті. Кандидаттарды ұсынуға бүгін түнгі сағат 12-ге дейін уақыт бар, содан кейін тоқтатылады. 96 үміткердің 66-сы өз-өздерін ұсынғандар. Бұл халықтың белсенділігін байқатады. 73 үміткер тіркеліп үлгерген. Нұр Отан партиясынан 22, Ақ жолдан 3, Ауыл партиясынан 1 және Қазақстан халықтық коммунистік партиясынан 2 үміткер бар. Кандидаттардың 29-ы әйел, 22-сі тіркелген. Ал депутаттықтан үміткерлердің орташа жасы 30-35 аралығы. Бүгін 19 ақпан күні түнгі сағат 12-ден кейін ұсынулардың бәрі жабылады. Округтік комиссиялар 23 ақпан күні түнгі сағат 12-де тіркеуді тоқтатамыз. Бүгін қалалық әкімдікте қалалық сайлау комиссияларының төрағалары мен хатшыларына арналған семинар өтті. Онда сайлау заңынан бастап науқанды ұйымдастыру тәртібіне дейін айтылып ақпарат берілді. Қазіргі таңда қала бойынша 133 учаскелік комиссиялар ашылып отыр. Бұрын 125-і болып еді, қазір 8-і қосылып отыр. Қаланың өз көлемі өсіп баратыр. Заң бойынша бір учаскелік комиссиядан 3000 сайлаушылардан көп болмау керек, соған енді 8 учаскені тағы да қосымша ашылды. Қала бойынша дауыс берушілер саны 245 мың адам. Олар 20 наурызда өз таңдауларын жасайды. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Қарапайым ауыл тұрғыны қалай кәсіпкер атана алады? Бүгін қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Қызылжар ауылының тұрғындарымен кездесіп, мемлекеттік қолдау туралы мағлұматтар берді. Өрлеу бағдарламасы арқылы табыссыз қалған кез келген адам қаржылай көмек алып, кейін ауыл тұрғындарын жұмыспен қамту бағдарламасы мен 6 миллион теңгеге дейін несиеге қол жеткізе алады. Жұмыссыз жүруге болмайды, қазір кел жұмысқа аламын дейтінде ешкім жоқ. Енді қайда бару керек? Дәл осы сұрақтың жауабын білуге қызылжарлықтар бүгін орта мектептің кітапханасына жиналды. Шағын ғана кітапханаға 15-тен астам ауыл тұрғыны келген, ал қалалық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы Нейлі Бөртебаева ауыл тұрғындарына жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы мен өрлеу жобасы туралы түсіндірді. Бағдарлама аясында ауыл халқын жұмыспен қамтуға тағы бір жол ашылды. Кәсіппен айналысамын деген адам 6 миллион теңгеге дейін несие алады. Несие 6-7 пайыздық үстеме ақымен беріледі. Бұл пилоттық жобада 6 миллионға дейін кредит алуға болады. Жаңағыдай шартта кепілдікке салатын мүлкіңіз болу керек. Әрине, бірақ бұның бір жақсы жері, бұл ешқандай жаңағыдай қосымша жер де керек емес оған, қосымша су, газ тартпай ақ өзіңіз ауланызда шағын ғана жаңағыдай құс бағасы ба,
балапан сатып алып, жаңа балапан өсіресіз ба, шағын жаңа бақша салып, жаңа өнім өндіресіз ба, я болмаса ешкі ұстайсыз ба, я болмаса сол ауламызға 20 орынға дейін монша сатып алуға болады. Шағын ғана азық-түлік тұрмыстық заттар сататын дүкен иесі Мадина бизнестегі қиындықтары туралы айтып берді. Ол дүкенін 8 жыл бұрын ашып, 20% үстеме ақымен несие де алған. Дүкен иесінің айтуынша, соңғы жылдары сауда азайып, кәсіпкердің жағдайы күрт қиындаған. Мен вообще хотела дополнительно открыть шаштараз хотела. Онымен деген торговля жай болғансын, вот даже на кредит төле алмай отырық, оны еще үстіне қосып алсақ вообще тяжело будет, да. Айта кетейік, жұмыс орнынан қысқарып қалған адамның отбасылық табысы ең төменгі жалақыға жетпесе, ол өрлеу жобасы арқылы қаржы ала алады. Ал кейін жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы жобасына ұсынып, жеке кәсіпкер атануға мүмкіндік бар. Әсіресе Қарғалы, Сазды, Құрайлы, Новый, Благодар ауылдық округтерінің тұрғындары бағдарламаның жаңа тетіктерін пайдаланып, үй ішінде жеке кәсіппен айналыса алады. Алтынай Сағындық, Вәлімжан Молдабеков, Тәулік. Облыстағы орта мектеп оқушылар арасында үкілі домбыра байқауы өтті. Қатысушылар нөмірі бірінші музыка мектебіне жиналған. Байқауды ұйымдастыруға облыстық білім басқармасы мен Ақтөбе дарын өңірлік ғылыми тәжірибелік қосымша білім беру орталығы мұрындық болды. Жас күйшілердің өнерін домбыра классынан сабақ беретін тәжірибелі педагогтар бағалады. Үздіктері анықталып, диплом, естелік сыйлықтармен марапатталды. Сертификаттар табысталды. Биылғы жылы біздер осы үкілі домбыра байқауына шамалы өзгерістер енгізіп, көмірлеген домбыра деген атпен өткізіп отырмыз. Бұл байқауға облысымыздың барлық аудандарыменен Ақтөбе қаласының музыка мектептерінің оқушылары қатысуда. Бүгінгі байқауға 72 оқушы қатысуда. Бұнда кіші топ, орта топ және үлкен топ болып, үш топқа бөлініп өткізіп отырмыз. Соңғы 5 жылда дәстүрге айналған байқау бұған дейін Дина Нұрпейсеваның 150 жылдығы Құрманғазы Қазанғап шығармашылығына арналған. Биыл тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай өтті. Сайыс шарты бойынша әр үміткер екі күйден орындады. Оның бірі міндетті түрде қазіргі заман композиторларының шығармаларынан болуы керек. Жас күйшілердің орындау шеберлігін жетілдіру мақсатындағы өнер жарысына қатысушылар саны жыл санап артып келеді. Жұманың басты жаңалықтары осындай, осы және өзге де хабарларымызды rikatv.kz сайтынан біле аласыздар. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін.